Сәлем достар, бұл мен Айдана, акушер-гинеколог. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы биохимиялық жүктілік. Немесе тест тексердім, 10 нәтиже алдым, бірақ УЗИ-да жүктілік жоқ. Бұл қалай? Әрине, видео пайдалы болса, ұнаса лайк қойып, еңбегімді бағалап, міндетті түрде комментарийға өз ойларыңызды, тіпті болмаса смайлик қойып, және сұрақ болса сұрақтарыңызды қойып, ой пікір алмасып, және де видеоның соңына дейін көріп, ақпаратты болса таныстарыңызға таратсаңыздар, нұр үстіне нұр болмақ. Жалпы көп кісілер айтады, тест тексеремін, 10 нәтиже алдым, яғни 2 жолақ шықты, жүктіліктің барлық белгілері бар сияқты, өзімді жүкті сезініп тұрған сияқтымын, бірақ қанды бөлініс келіп, яғни етеккірім басталып кетті, немесе кейбір кісілер УЗИ-ға түстім, УЗИ-да бала жоқ деп айтты дейді. Бұндай жағдай болуы мүмкін бе? Әрине мүмкін. Бұны медицина тілінде биохимиялық жүктілік деп атайды. Биохимиялық жүктілік, жүктіліктің ерте мерзімде өзінен болған түсікті айтамыз. Бұл кезде қанда ХГЧ гормонының мөлшері артады, бірақ уақыт өте келе төмендейді. Соның нәтижесінде ХГЧ гормоны жаңағы ұрықтану процесі болып, бала пайда болады. Бірақ жатырға келген кезде жатырға бекіне алмай белгілі бір себептердің нәтижесінде өздігінен түсік тастауы мүмкін. Яғни бастапқы кездерде етеккір кешігеді 7-10 күнге, одан кейін тесттен 2 жолақ көресіздер. Бұл биохимиялық жүктіліктің үзілуіне не себеп десеңіздер, бірінші себеп ол әрине генетика. Хромосомалық аурулардың болуы, тұқым қуалаушылық аурулардың. Ол кезде әйел мен ер адамның жыныс жасушалары бір-біріне сәйкес келмей, бала ары қарай өмірін жалғастыра алмайды. Екіншісі ол жатырдың құрылымдық өзгерістері. Көбінесе жатырдың гипоплазиясы, яғни қалыпты жағдайда жатырдың ішкі қуысы қалың болу керек, яғни бала бекіне алу үшін қан тамырлары қалыңдаған, сондай бір мамық бала өсе алатындай орта болу керек. Көп әйелдерде жаңа гормональдық жетіспеушілікке байланысты, немесе қандай да бір патологияларға байланысты жатырдың қуысы тақыр болады, былай айтқан кезде. Сол жерге бекіне алмайды да бала нәресте, одан кейін өздігінен түсік болуы мүмкін. Үшіншісі ол гормональдық бұзылыс, яғни жүктілікке жауапты гормондардың мөлшерінің аз болуы нәтижесінде бала ары қарай өмір сүруін жалғастыра алмайды да, бұл да түсікке алып келеді. Және де ең үлкен себептің бірі ол үлкен стресс. Яғни қазіргі біздің 21 ғасыр ол стресс ғасыры, яғни күйзеліс ғасыры дейді. Әйелдердің барлығы осы қазіргі қоғамның қыз-келіншектері стресске жиі түседі. Осы стресстің нәтижесінде біздің жүйке жүйеміз жатырға баланың бекінуіне кедергі жасайды. Сондықтан құрметті қыз-келіншектер, стресстен өзімізді сақтап, денсаулығымызды күтуіміз қажет. Себебі кез келген стресстік жағдай біздің организміміздің біздің өзімізге қарсы шығуына алып келеді. Соның нәтижесінде көптеген аурулардың себебі осы стресстің нәтижесінде болады. Енді белгілері қандай? Белгілері ол бастапқыда тесттен 10 нәтиже көресіз. Себебі айттым ғой, ХГЧ гормоны, яғни жүктілік кезінде бөлінетін гормон бастапқыда мөлшері артады. Және де бұдан 10 нәтиже көресіз. Одан кейінгі белгісі етеккір 7-10 күнге кешігеді. Одан кейін бірақ бұл кезде жүктіліктің алғашқы белгілері болмайды. Енді сізде жүктіліктің алғашқы белгілері қандай деген сұрақ туындауы мүмкін. Мен астында жаңағы описание бөліміне өзімнің арнайы осы жүктіліктің алғашқы белгісіне арналған видеомның сілтемесін салам, міндетті түрде барып көрсеңіздер болады. Менің каналымда бар. Сол алғашқы белгілері бұл кезде болмайды. Одан кейін ең басты белгісі ультрадыбыстық зерттеуде, яғни УЗИ-да біз жатырдан нәрестенің шарананы көрмейміз. Бұл ең негізгі белгісі болып табылады. Яғни етеккір кешігіп жатыр, тест 10 нәтиже көрсетеді, УЗИ-ға барып тексерсеңіз, бірақ нәресте жоқ. Бұл дегеніміз алғашқы апталарында, яғни өздігінен түсік тастау себебіне алып келуі мүмкін. Бұл жағдай табиғи құбылыс болғандықтан ешқандай стресске түспейміз. Яғни 100% 100 әйелде жүктілік болуы мүмкін. Әрбір ай сайын орташа есеппен алғанда соның 70% осы ерте кезеңдегі түсікке алып келеді. Яғни биохимиялық
болады, ал 30% жағдайда жүктілік ары қарай дамып 9 айға дейін жетуі мүмкін. Сондықтан бұл табиғи үрдіс болғандықтан ешқандай стресске түспейміз. Бұйыртса келесі жолғы жаңағы жүктілігіңіз аман есен өтіп, ешқандай кедергілер болмаса, стресс болмаса, гормоналдық бұзылыстар болмаса, онда жатырыңыз дайын болса, міндетті түрде жүктілігіңіз 9 ай 9 күнге жетіп, аман есен балаларыңызды, сәбилеріңізді қолдарыңызға аласыздар. Сондықтан қыздар ең жиі қойылатын сұрақ осы: етеккірім кешігіп жатыр, жүктіліктің белгісі бар сияқты, тестте 10 нәтиже дейді. Одан кейін бір аптадан кейін етеккірім келіп тұр, түсіп қалған сияқты, немесе кешіккенде етеккір келді деген сияқты жаңағы жазып жатады. Бұл сіздерге сұрақтарыңызға толыққанды жауап ретінде ұсынған видео. Және де бұл түсік болып жатқанын қайдан білеміз? Іртік қанды, бауыр сияқты қанды бөліністер болуы мүмкін. Және де өздеріңіз айтқандай, тесттен 10 нәтиже көресіздер. Бұл табиғи үрдіс, яғни табиғат сұрыптап, ол бала жарамсыз болғандықтан, яғни өмір сүруге бейімсіз болғандықтан, немесе сіздің ағзаңыз ол баланы көтере алмағандықтан, сондай өздігінен түсікке алып келді. Сондықтан бұл ешқандай емдеуді қажет етпейді, жатырды тазалауды қажет етпейді, дәрі ішуді қажет етпейді. Сондықтан келесі жүктілікке арнайы жоспар құрып дайындалу қажет. Сау болыңыздар.